Медицина дамыған заманда қалтаңда қаржың болса, кез келген жеріне ота жасап мінсіз болуға мүмкіндік бар. Отаның ішінде белең алып тұрғаны қабақтың үстіндегі артық теріні алып тастау, бет терісін тарту және төстің көлемін үлкейту. Осыдан бір ай бұрын ота жасатқан Бота бастапқыда қорқып, әпкесі Әсемді де ота жасатуға көндіріпті. Қалай мен өзімді сезінемін, ауыратын шығар, енді өйткені ол операция ғой, енді наркозда болдым. Қорықтым әрине, бірақ бір ай тез өтті және оңай өтті. Екі баланың анасы Бота төсін үлкейтуді бірнеше жыл бұрын жоспарлағанымен нақты шешімге келе алмаған екен. Өзіме айттым, егер бәрі басқа істесе неғып, мен де істей алмаймын. Өйткені менің уже 2 балам бар. Сосын мен 2 рет оларды емізгем, қарасаң басқа жас қыздар жасап жатыр да, қорықпай. Сосын мен де соған бардым. Бота ешкімнен ақша сұрамай біртіндеп жинап, отбасына айтпастан ота жасатады. Тіпті жолдасының да келісімін алмаған. Ол маған өзі айтты, егер сол операция жасасан, мен сенімен ажырасам деген де сөздер болды. Бірақ ол деген тек қана сөз ғой. Мұндай батыл қадамға барған оның ота жасатар алдында бойын қорқыныш билеген. Балаларым үшін қорықтым, жылап алдым да, операцияның алдында қалай, вдруг мен осындай Құдай сақтасын, енді ауруға шалынып қалсам дегенде ойлар болды менде. Төсінің көлемін үлкейткендігін еш жасырмастан Instagram парақшасында жариялаған Бота күнде жағдайының қалай екендігін оқырмандармен бөлісіп отырды. Олардың қатарынан оны сынға алғандар да табылды. Осы не үшін істейді, осы басқа еркекті қаратқысы келеді деп сөздер. Мен ойымша адамдар көп, әркімнің өзінің ойы болады, ол айта берсін, маған ол ешқандай әсер етпейді. Мен біріншіден өзім үшін жасаттым, оны өзімді жақсы сезіну үшін. Бота төсін үлкейтумен әлек болса, Алиса кішірейтумен. Себебі оның денсаулығында гормоналды өзгерістер болып, төсі үлкейіп кеткен. Өзін ыңғайсыз сезінгендіктен ол да ота жасатуға бел буады. Привет, мои зайчики. Я живая, все хорошо. Я очнулась. У меня красивые птички. Впервые они лежат вот здесь. Я так счастлива. Алиса да ешкімнен қымсылмастан жасатқан отасы жайлы оқырмандармен бөлісті. Осылайша ол өзгелерге кеңес беріп отырды. Я просто уснула и проснулась. Никого нет. Девчонки, я с 3 класса мечтала красивые сиськи получить. Францияда мамапластика жасатқандардың 20% қатерлі ісікке шалдыққан екен. Ал біздің елде жасы 18-ден асқан аруларымыз мұндай дертке еш қорықпастан сұлулық үшін жасатып жатыр. Десе де медицина дамыды, түрлі дертке де ем табылып жатыр. Керісінше, әркім өзін табиғи қалпында қабылдау керек шығар. Мейлі кеудесі үлкен болсын, не кіші болсын.